Қазақ ТВ арнасына қош келдіңіздер. Өлім аузынан қалған ер адам өзінің ислам дінін қалай қабылдағанын айтып берді. 3 жыл бұрын мен қатты ауырып реанимацияда жаттым. Мен клиникалық өлімді бастан өткердім. Дауыс естідім. Өте әсем дауыс. Сол әдемі дауыс маған келді де, мен сені қайта өмірге оралып, ислам дінін қабылдап, исламды терең оқығанды қалаймын деді. Мен ол кезде клиникалық өлім жағдайында жатқан едім. Ол мені кейін қайтарып, мұсылман болып, ислам дінін меңгеруімді тапсырды дейді ер адам. Білесіздер ме, мен ешқашан ислам жайында еш нәрсе білген адам емеспін. Мұсылмандар жайында жартып ештеңе білмедім. Мен оларды топтасып жүретін террористтер деп ойлайтынмын. Бір күні Фёркемен байланыстым. Оның аты Юсуф болатын. Ол менің бөлмеме келді. Мен бір сөздерді айттым. Содан кейін мен мұсылман атандым. Сол сәтте мен өзімді өте жақсы сезіндім. Өзімді әлемдегі ең әдемі адам сезіндім. Арқамнан үлкен тас түскендей жеңілдеп қалдым. Мен өзімді ешқашан да осындай жақсы сезінбеген едім. Мұсылман болу үшін айтқан сөздерді айтқаннан кейін мен өзімді ең бақытты адам сезіндім. Енді жақсы мұсылман болу үшін мен оның барлық талаптарын орындаймын. Клиникалық өлімнен кейін бас көтерген соң мен шошқа етін мүлдем жемеймін. Алкогольді сусындарды ішпеймін. Менің отбасымдағы адамдардың барлығы дерлік христиандар. Олармен отырып, дін жайлы еш нәрсені талқыламаймын. Себебі, менің оларды зорлап неге тартуға еш құқым жоқ. Білесіз бе, алайда мен күн сайын Аллах Тағаладан оларға көмектесуін сұраймын. Оларға тура жолды көрсетуін сұраймын. Ал олар болса, мені есінен алжыған деп атайды. Онымен қоймай, сен қалай мұсылман боласың деп сұрайды. Білесіздер ме? Олар мұсылмандардың барлығын террористтер деп ойлайды. Білесіздер ме? Мен бұл сұмдықтың барлығын басқалардан емес, өз отбасындағылардан естеймін. Олар үшін Иисус қана жалғыз Құдай. Бірақ мен Иисус жақсы пайғамбар болды деп есептеймін. Шын және жалғыз Құдай ол Аллах Тағала ғана. Ислам жалғыз және ең дұрыс жол. Бауырлар, мен өмір сүріп жатырмын. Егер ол менің жұмаққа кіргенімді қаласа, Аллах Тағала өзі шақырады мені. Мен тыныштықта жан тапсырамын. Себебі мен өзімнің мұсылман екенімді білемін. Білесіздер ме? Адамдар менің сыртымнан күліп, мені келеке қылады. Бұған менің басым ауырмайды. Себебі мен жүрегімнің таза екенін және онда исламның бар екенін білемін. Міне бауырлар, бұл менің ислам жолына, ақиқат жолына түсуімнің тарихы деп сөзін қорытындылады. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.